Номері 14-ші дәріс. Тақырыбы. Компьютерді жөндеу мен техникалық байқауды ұйымдастыру. Жоспары. Жоспарлы алдын ала жөндеулер және техникалық қызмет көрсету. Екіншісі. Дербес компьютерге жалпы техникалық қызмет көрсету. Жоспарлы алдын ала жөндеулер және техникалық қызмет көрсету. Жоспарлы алдын ала жөндеулердің бірыңғай жүйесі бұл есептеуіш техника құралдарының жұмысқа қабілеттілігін бақылауы және уақытында техникалық қызмет көрсетілуі мен жөнделуі бойынша ұйымдастырушылық техникалық шаралар кешені. Жоспардан тыс жөндеу жүйесі жоспарланған жұмыстар арасында жүргізілетін жұмыстарды білдіреді. Есептеуіш техника құралдарын жөндеу жұмыстарын жүргізуде келесі жұмыстар орындалады. Құрылғының жұмысқа қабілеттілігін тексеру және бақылау. Тазалау, майлау, жекелеген элементтер мен бөлшектерді ауыстыру. Құрылғы түйіндерін күйге келтіру және баптау. Құрылғының жұмысқа қабілеттілігін нормативтік техникалық құжаттамамен тексеру. Жөндеу жұмыстарын үш топқа бөлуге болады. Бірінші, техникалық жағдайды бақылау. Бұл олардың жұмысының сенімділігін арттырудағы тиімді құрал. Бақылау әдістері мен жолдары компьютердің өзі және арнайы қызмет аппаратуралары арқылы жүзеге асырылады. Профилактикалық жұмыстар. Техникалық ресурстардың жұмысқа қабілеттілігін белгілі бір уақыт кезеңінде ұстауға және ұзартуға бағытталған. Ағымдағы техникалық қызмет көрсету. Күнделікті профилактикалық шаралар кешені. Есептеуіш техника құралдары, блоктары, түйіндері, бөлшектерін ауыстыру немесе қалпына келтіру арқылы кішігірім жөндеу жұмыстары. Жөндеу түрлері және олардың сипаттамалары. Есептеуіш техника құралдарын жұмыс жағдайында ұстауға арналған жөндеу жұмыстарын бөлуге болады. Бірінші, шағын, жылдам тозатын бөлшектерді ауыстыру немесе жөндеуден тұрады. Екінші, орта, тозған бөлшектерді жөндеу немесе ауыстыру арқылы тұтынымдық сипаттамасын қалпына келтіру. Сонымен бірге құрылғының қалған бөліктерінің техникалық құжаттамасына сәйкес күйге келтіру және баптауды, анықталған ақауларды жоюды жүргізумен күйлері тексеріледі. Үшінші, капиталды. Жөндеу түрінің ең үлкені көлемді түрі. Мұнда құрылғының барлық құрама бөліктерін толық бөлшектеу және тозған немесе өз жұмыс істеу ресурсын тауысқан бөлшектерді, компоненттерді және механизмдерді ауыстыру арқылы жөндеу жүргізіледі. Содан кейін қалпына келтірілген құрылғыларды кешенді баптаудан және сынақтан өткізеді. Бұл жағдайда техникалық және пайдалану сипаттамалары жаңа машина сипаттарына сәйкес келуі тиіс. Жоспарлы техникалық қызмет көрсету үшін кесте жасалады. Графикті есептеу үшін төмендегі параметрлер қабылданады. Қызмет ету мерзімі сағат ішінде, жөндеу аралық циклы сағатпен есептелінеді. Профилактика аралық кезеңі сағат бойынша, ағым аралық жөндеу сағат бойынша, техникалық қызмет көрсету аралық уақыты сағат бойынша есептелінеді. Бұл параметрлер техникалық құжаттамадан алынады және төмендегідей есептелінеді. Күрделі жөндеу саны қызмет ету мерзімін жөндеу аралық циклына бөлуге тең болады. Орта жөндеу саны жөндеу аралық циклды профилактика аралық кезеңге бөліп, содан бірді шегергенге тең болады. Ағымдағы жөндеу саны профилактика аралық кезеңді ағым аралық жөндеуге бөліп, одан шыққан қорытындыдан бірді және орта жөндеу санын шегеру мәніне тең болады. Техникалық қызмет көрсету саны бұл профилактика аралық кезеңді техникалық қызмет көрсету аралық уақытына бөліп, одан бірді және орта жөндеу саны мен ағымдағы жөндеу сан шегергенге тең болады. Дербес компьютерге жалпы техникалық қызмет көрсету. Дербес компьютер корпусы.
Компьютер жұмысында жылу шығарады. Оны салқындату үшін компьютердің корпусында кулерлер, желдеткіштер орналастырылады. Олар көп мөлшерде шаңды тасымалдайтын ауамен қамтамасыз етеді. Шаңның шоғырлануы компьютерде ақаулардың болуының жалпы себебі. Ол механикалық құрылғылардың жұмыс қабілеттілігіне, оқу жазу бас тиектеріне әсер етеді. Компьютер корпусының ішін шаңнан тазалау үшін жұмсақ щетка, шаң сорғыш қолдануға болады. Корпусқа техникалық қызмет көрсету тек қана кабельдердің аналық тақшалар мен жетектерге сенімді қосылу емес, сондай-ақ қысқа тұйықталу болмас үшін бос жатқан сымдарға да көңіл аудару қажет. Корпус ішінде ретсіз жолмен жүретін сымдар жиі компьютердің істен шығуына, сондай-ақ диск жетектер мен кеңейту карталарын слоттан алуда қиындық туғызады. Сондықтан барлық сымдарды бумалау қажет. Көпшілік компьютерлердің алдыңғы пластикалық панелі болады. Ал корпусы бояу қабатымен жабылған қаңылтыр болады. Сондықтан сыртын тазалау үшін үй тазалағыш және жұмсақ шүверекті пайдалануға болады. Тазалау үшін пластмасса мен бояуды бұзатын ацетон қолданылмайды. Диск жетектер. Диск жетектерге қатты диск және DVD RV жатады. HDD дисклері. HDD дисклеріне әдетте техникалық қызмет көрсету қажет емес. Қатты дискіні бөлшектеу оның істен шығуы ықтималдығына алып келеді. Сондықтан техникалық қызмет көрсетуді тек мамандар, жеткізушілер немесе өндірушілер ғана жасауы тиіс. Оқу жазу бас тегін тазалау үшін арнайы тазалауыш дисклер қолданылуы тиіс. DVD RV дисклері. DVD RV оптиканы қолданғандықтан оның жауы шаң. Көп жағдайда DVD RV жабық жағдайда орналастырылады және шаңнан қорғау үшін тығыз қабаттармен жабдықталған. DVD RV-ні тазалау үшін спиртке малынған матаны пайдаланбау керек. Ал спиртсіз аэрозолды тазалағыштарды қолдану қажет. Себебі оптикалық элементтерді линзалар, призмалар жауып тұрған пленкалар спирт әсерінен бүлінуі мүмкін. Пернетақта. Пернетақта жабық корпуста орналастырылмаған компьютердің құрамдас бөліктерінің бірі болып табылады. Қағидалық тәжірибелік қауіпсіздік шарасы ретінде пернетақтаны кез келген сұйықтықтан қорғау керек. Осыларды кәсіби және нақты болдырмау үшін жұмыстан тыс уақытта пернетақтаны пластмассалық қақпақпен жабылады. Пернетақтаны дөрекі тазалауды шаң сорғыш көмегімен жасауға болады. Сондай-ақ дымқыл шүверекпен сүртуге, өзге заттарды шөткімен алып тастауға болады. Тазалау үшін дәстүрлі машина құралдарын пайдалануға болады. Ацетоны бар тазалағыш құралдарды қолдануға болмайды. Нашар пернетақта контактісі де ластануға байланысты болуы мүмкін. Құрғақ шүверекпен содан кейін арнайы аэрозолмен тазалау керек. Негізінде тінтуірдің ластануы үстелдің немесе кілемнің бетіне тиюіне байланысты орын алады. Спиртке малынған мақта тампонымен тазалау керек және бұзылған кезде ғана емес үнемі тазалау қажет. Оптикалық тінтуірлер мұндай күтімге мұқтаж емес. Қорыта келе бұл дәрісте жоспарлы алдын ала жөндеулер түсінігі және олардың қалай жүргізілетіні туралы айтылды. Сондай-ақ дербес компьютерге қандай жалпы техникалық қызмет көрсетуге болатыны туралы баяндалды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.